Қүркүйек айында Елордада рухани әлем үшін айтулы шара өткелі отыр. Әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшылары дәстүр бойынша кезекті 7-ші съезге жиналады. Қазір бас қалада дайындық жұмыстары қарқын алған. Ал съез жұмысына биыл қай тараптар қатысады? Көтерілетін негізгі тақырыптары қандай? Толығырақ тілші материалынан көріңіздер. Адамзаттың пандемиядан кейінгі рухани және әлеуметтік дамуы, ондағы діни көшбасшылардың рөлі. Бұл ауқымы кең тақырып Елорда төрінде өтетін әлемдік және дәстүрлі дін лидерлер съезінің өзегіне айналмақ. Бірегей форум 14-15 қыркүйек аралығында 60 мемлекет делегаттарының басын қосады. Әлемдік деңгейдегі рухани көсемдер мен белді саясаткерлер аталған жиынға шақыруды разылықпен қарсы алды. В этом году в работе съезда примет участие. Биыл съезд жұмысына Рим папасы Франциск, орыс православ шіркеуінің патриархы Кирилл Алиасқар, жоғары мүфти Шейх Ат-Тайып, сондай-ақ Иерусалим патриархы Феофил 3-ші және басқа да дін басылары қатысатынын растады. Көптеген мемлекеттің дін істер жөндегі министрлері қатысқалы отыр. Қазір дайындық қызу, бұл еліміздің оң имиджі үшін таптырмас мүмкіндік, дейді ұйымдастырушы тарап. 130 шетелдік делегация шақырылса, оның 100-ге жуығы қатысатынын растап үлгерді. Такой площадки уникальной нигде нет в мире. Бұндай бірегей алаң әлемнің ешбір елінде жоқ. Съезді Қазақстан өткізуінің белгілік заңдылығы да бар. Еліміз тарихи тұрғыда діндердің қиылысында орналасып, территориямызды әр түрлі дін өкілдері бұрыннан өмір сүрді. Қазақстан жалпы адамзаттық құндылықтарды сақтайтын тұрақты ел ретінде беделі артып келе жатқаны сөзсіз. Алғашқы съезд елімізде 2003 жылы өтті. Одан бері диалог алаңы әр 3 жыл сайын жанданып, дүниежүзін алаңдатқан өзекті тақырыптарға ауысты. 19 жыл ішінде Қазақстан өзін толерантты мемлекет ретінде рухани әлем назарын өзіне аудара білді. Түрлі конфессия мен дін өкілдерін келіссөзге үндеді. Осы үрдіс биыл да жалғасын тауып отыр. Қазіргі қоғамда діннің алар орны өте маңызды. Жалпы әлемдік ахуал, әлеуметтік экономикалық мәселелер төңірегінде де орны ерекше. Айналамызда түрлі шиеленістер, адамдар арасындағы түсініспеушіліктер болып жатады. Сондықтан бір үлкен дөңгелек үстел басында әлемдік және дәстүрлі дін көшбасшыларының кездесуі маңызды оқиға. Түрлі дін өкілдерінің келіссөз жүргізе алатынын, бір-бірін тыңдай алатынын, әрқайсысы өз пікірін ортаға сала алатынын көріп, көп адам өзіне сабақ алады деп ойлаймын. Бұл бейбіт келісімге үндейтін іс-шара. Осы съезд көпке үлгі боларына сенем. Бұл этносаралық және конфессияаралық диалог пен келісімнің қазақстандық үлгісі. Шараға төрткіл дүние көстікпек. 100-ден аса шетелдік ақпарат құралының өкілі, соның ішінде Евроньюс, CNN, Аль-Жазира және Еуропаның өзге де медиа алыптары съезд жұмысы жайлы жер жаһанға ақпар таратпақ. Рухани Асқар, Рустамбек Оспанов, Мұрат Әріпханов, Хабар 24.